музап тобынан қай жерге барады? Қандай керемет, жүзі жарқын, ғажап жандар. Төрлесіңіздер, төрлесіңіздер. Я ортадағы диванға отырып, әдемі сүбелі сұхбат жүргізейік. Я құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта 9 ай бізбен бірге таңды қарсы алып, үнемі хабарласып жүрген біздің тұрақты көрермендеріміз Шаяхмет аға, Оралбай аға және Бекмұрат аға. Қош келдіңіздер. Қымбатты көрермен, тағы да таныстырып өтейін, енді арнамызға енді қосылып қалып, бұл кісілер кім екен деп шатасып отқан шығарсыздар. Жамбыл облысына Мойынқұмнан келген ұлы даланың Бекмұраты дейтін азаматты білетін шығарсыз. Қолыңыз көтеріп қойыңыз аға. Аға, өзіңіздің оригинал түп нұсқа дауысыңызбен амандасып жіберіңізші. Ассалаумалейкум, алаш орда, қайырлы таң, таңға бар. Мен Жербай Елдархан Мойынқұмнан ұлы даланың Бекмұраты Бетпақ даланың еркек ұланы. Армысыздар, амансыздар. Тамаша. Бір жігіт сұлтанына қатысып жатқандай болдыңыз ғой. Ал енді біздің Оралбай ағамызды сіздер өте жақсы білесіздер. Әрқашан кез келген тақырыпқа өз өлең шумақтарын арнайды. Негізі мен Оралбай ағаны Гауһар тасқа ұқсатамын. Кәдімгі бриллиантқа ұқсатамын. Себебі әр қырынан қараған сайын жарқырай түседі, жалтырай түседі. Ендеше Оралбай ағамыз Нұрсұлтан қаласынан арнайы келіп отыр. Қол соғып қош келдіңіз. Рахмет. Жаңа жылдарыңызбен. Ал енді мен үшін Есік қаласынан келген, Алматы облысы Есік қаласынан келген алтын адам деп есептеймін. Жазушы, журналист Шаяхмет Құсайынұлы ағамызға да бір қол соғып қошмет деп қойса жарасады. Барлық қазақ елін, қазақ жұртын осы келе жатқан жаңа жылмен құттықтаймын. Туымыздың тұғыры биік болсын, егемендігіміз тұрақты болсын. Бәрекелді. Көп-көп рахмет, бүгін студиямызға келіп, біздің шақыртуымызды қабыл алғандарыңызға, ең бірінші 9 ай бізбен бірге болғандарыңызға алғыс білдіреміз. Мен сұрайын деп, кез келген, мысалы, махаббат болсын, достық болсын, кездесумен қоштасудың өзінің бір басы болады. Иә. Таң хабармен қалай табысты, қалай танысты екен? Бәріне қызық. Біз содан бастасақ әңгімемізді. Кімнен бастаймыз? Таңертең осы хабарды қосып қалсам, көктем айында Оля дейтін бір орыс қызы жүргізіп отыр екен. Темасы махаббат. Енді жасымыз 75-ке келгенменен біздер үшін ол жат емес. Сосын алдында риза болып жаңағыға махаббат туралы негізінде сөз жазып атқам. Сөйтсем ол өлең айналып кетті де, екі-үш мақ. Соны жазында оқымайды ойды ойлып. Соны бірақта қарасам жаңағы Оля қызымыз оқып, сосын жаңағы өзінің көңілін білдіріп жатқаннан кейін. Сосын жайлап-жайлап екінші күн, үшінші күн сөйтіп жаза бердім де. Енді жазғаның бәрі мынау кітап болып қалмасы үшін, жаңағы шығып тұрғаны, оқығаны өзіміз үшін де жақсы деп. Содан сіздер шыққанды күтіп отыратын болдым. Таңертең жетіде тұрғанда телевизорды қосып қойып, сосын жуынып шайынып келгенше, негізі 1-2 минут, 3 минут жазамын жаңағы. Соны жазамын да жіберемін. Сосын әлгі оқып, жаңа Мейрамбектің оқығанына дән ризамын, бұлай етіп тұрып, осылай деп, қандай деп сыйлап тұрғасын. Енді сол мені одан сайын кішкене шабыттанды, ән де шығардым. Анау неге Бурабайға барып жатып, сол жерде жатып алып тұрып, сіздер менен хабарласып. Сонда анау керемет көктемінде, көктем лебі деген ән шығарған, енді оны қазір айтып отыратын уақыт жоқ. Кітапта бүтін өлеңдеріміз бәрі бар. Енді қазақ халқына өзіміздің осындай салтымызды, өзіміздің өнерімізді дәріптетіп жүрген сіздердей сұп-сұлу әпедем жігіттерге алғысым зор. Аман болайық, сау болайық. Тамаша, кітабыңызды беріңізші, ел жұрт көрсін, сыртынан көріп танысын. Жалпы Оралбай аға дейтін стратег, маркетолог екен. Ақындар әдетте өлең жазады, өздерің оқу алыңдар, кітапханаға барыңдар деп жатпай тұр ғой. Сол коммуникацияны мына теле арнаның мүмкіндігін пайдаланып, өлеңді насихаттап, мына өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа жан азығын сыйлауының өзі үлкен жетістік деп есептеймін. Асаяхмет аға, біздің бағдарлама сізді несімен баурап алды? Мені баурап алғаны Мейрамбек пен Асылзат екеуіңе ғашық болдым мен сен үшін. Ой, рахмет. Бір күні қарасам Мейрамбек ойнақтап, арбер шапқылап бейтіп жүргізіп жатыр екен. Ой, бай, сөйлігін білдеп қарадым. Шында да сөздеріңе де ғашық болдым, өздеріңе де ғашық болдым. Сөйлігі неге мен мұнаған арсалыспайым, неге мен осы қабырласпайым дедім де, содан бастадым. Айнұр қызыма да сондай ынтық болдым бірнеше рет жаңағы. Сөйлеген ақырындап жазып пікірімді уже білдіре бастадым. Негізі қандай тақырып болса да
кез келген тақырыбыма мен өйткені дайынмын. Өйткені мен 30 шақты кітаптың авторымын. Анау мынау емес. Үйдегілер сұрамай ма, таң атпастан тұрып не істейсіз осы деп? Ол мен сағат 5-те тұрамын да, мен 7 километр жүріп білемін күнде. Содан кейін ол 5-те жүргенде енді мен ана 7-ге дейін үлгере алмай қаламын. Сол кезде мен 4:30-да кетемін. 4:30-да кетемін мына таңғыға бар үшін. Содан 6-ға бір 6:30-да мен кіремін де, тез-тез киімді шешіп, жуынамын да, уже дайын отырамын. Сендердің уже нелеріңді дайын жазып, сосын күтіп отырамын, қай уақытта не болар екен деп. Енді соның қорытындысы болсын деп, мынау «Атам қазақ» деген кітапты алып келдім, сіздерге, вообще, бәріңізге. Сыйға тартасыз. Мынау «Ғасыр үні» деген үкіметтің мемлекеттік тапсырыспен шыққан кітап, кәдімгі 4 томдық. Соны алып келдім. Мына неден енді бір шумақ өлең оқып берейін. «Атам қазақ, ат баптап бәйге салған, көкпар тартып қыз қуған керім болған, жомарттығы астынан атын беріп, насыбайдан бір атым көңілі қалған. Атам қазақ саятшы аңшы мерген, асығаса асыға алшы келген, зорлықпенен қорлыққа шыдамаған, көп болса да жауына қарсы келген. Атам қазақ ешкімге тиіспеген, шұғылданған майды емес ұлыспенен, арсанаған денесін көрсетуді шөпілдесіп әйелімен сүйіспеген. Атам қазақ ешкімге тиіспеген, шұғылданған майды емес ұлыспенен, өз баласын мәпелеп өсірумен немересін өлгенше иіскеген. Атам қазақ көрегенде білікті қолмен ұрып шаққан талай жілікті, оқымай ақ дастандар жатқа айтып, талай тілді аудармасы ұқыпты. Атам қазақ көрегендік танытты, бір бойынан барлық өнерді дарытты. Қылышпенен, найзаменен жүріп ақ, аман сақтап қалған түгел халықты деген біледі. Сол мына осының ішінде поэмам мен. Соны сендерге сыйға тартайын деп. Оны жаттау парыз. Кітаптың аты да уже «Атам қазақ». Жаттаймыз, кейін хабарда жақсылап айтып береміз. Айтып береміз. Ал енді қазір аздан соң Оралбай ағамыздың да өлеңін оқиды, өлеңін тыңдаймыз. Мына жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Бүкіл ұжымдарыңызға мен жаңа жылда табыс тілеймін, денсаулық тілеймін, ең бастысы аурудан сақ болайық. Аман болыңдар, өте керемет азамат, азаматшасыңдар. Мен сендерге тәнтімін. Осы нелерің алға қарай жылжуына. Себімді тигіземін. Рахмет сізге. Шаяхмет аға, енді сіздің өмір жолыңыз, көргеніңіз, бәрін-бәрін біз бесе сақтай білеміз. Сондықтан сіз жүріп өткен өмір жолы бұл өнегеге толы, бізге үлгі. Көп жасаңыз. Рахмет. Сіздерден біз шабыт аламыз, сіздерден біз ақыл сұраймыз. Себебі бұл халық академиясы, халық университетіне айналып үлгерді. Өткен сіздер дала академиктер сіздер ғой. Енді келесі қонағымыздың өзі энергетикасы, келбеті, кескіні қандай ғажап. Біздің ұлы даланың Бекмұраты дейтін өзінің... Әуендетіп қазір танымал емес, ұлы даланың Бекмұраты танымал. Ал бізбен қалай танысып едіңіз? Ал енді мен бұл таңғы хабарды осыдан 10 жыл бұрыннан білемін енді. Тұрақты көрерменмін, сұрақтарға, сауалдарға жауап беремін, тақырыптық мәселелерге жауап беремін. Енді 12 жылға кетіп баратыр енді. Бір рет сол Астанаға барып қайтқанмын. Өткенде де бір айтқанмын, енді міне екінші рет қатысып отырмын осы сіздердің хабарларыңызға. Сондықтан мен енді жанымды жақсы көремін. Ертесі мына кісілер айтқандай сол 7-ден бастап сағат 10-ға дейін үзбей қараймын енді. Бұдан басқа мен таң шолпаным бар, таң жарығым бар Талдықорғандағы. Соған Жамбылдағы нем бар, осындай хабарларға мен қатысып тұрамын, Қазақ радиосына қатысамын енді. Сондықтан мынау енді бүкіл республика жұртын ертеңгі келе жатқан жаңа барыс жылымен, табыс жылымен құттықтаймын енді. 19,169,550 халқымыз бар ғой, осының бәрі соны мейраммен құттықтаймын. Осымен сәйкес келіп отырған енді ертеңгі менің балам Жамбыл Айдос Бекмұратұлы 40 жасқа толып жатыр ертең енді. Құтты болсын, ұзағына зейнесін. Ойғанда үлкен өмір сыйлаймын, жақсылығы көп болсын, жасайдың жақсылығы, бақыт өмір жақсылығы болып, барлығы уақыттарда ең жемісті еңбек етсін, еңбегінің жемісін көрсін, ұлдарының қызығын көрсін деген тілегім бар. Біздің тілекшіміз бізде. Туған күні құтты болсын, абырой биігінен көрсін. Енді Бекмұратұлы, менде мына кісілер енді біраз өлең айтып отыр ғой, бұл кісілер кітап жазып жатыр, жазушылар екен. Мен енді мынау кішкене қысқа бір өлеңдердің шумағын айтайын. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы.
Жесіз түнде жарығай, сәулесі суда дәрелдеп, ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен көрілдеп. Ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен көрілдеп. Достар, достар, жүрсің қайда, бірге де ғой жанымыз. Ескалайық осындайда, келші қайық бәріміз. Ескалайық осындайда, келші қайық бәріміз. Мені қамсымыз жұмысында ұзақ жылдар жұмыс істедім, 8 жыл. Қамсамылдыр жас қайраты елімнің әнін көкке, қамсамылдыр шырқаған. Торылдыңды коммунизм нұры шашып, комсомолдар екпіндеті адымда. Алғы комсомол туын қолыңда, алғы комсомол жеңіс жолында. Мен не ойлап отырмын, білесің бе? Алмаз Ақылбектің есейген түрін көріп отырмын. Алмаз Ақылбектің есейген. Енді Бекмұратаға қарап, мен біздің штаттан тыс 12 жылдық стаж бар қызметкер деп айтатын едім. Негізі ақша төлейді деді ме бірдеңе деп айттың бағанда? Біздер білесіз бе? Сұрайық, иә. Сіздерге енді біздің таң хабарды көрген үшін бірдеңе төлей ме? Бұл көрермендердің сұрағы. Барлық қызығып. Ондай жоқ қой. Біз қоғам тұрмыс есепті ғой. Қоғам тұрмыс есептейміз. Борышымыз деп. Мысалы, пенсия зейнеткерлік жастамын мен. Қоғам жұмысқа араласамын мен. Ардагерлік кеңесінің мүшесімін, билер кеңесінің мүшесімін, қоғам кеңесінің мүшесімін, әкелер кеңесінің төрағасымын мен. Осының бәрін тегін істеп жатырмын мен енді. Қағаз жазамын, протоколдарымды жасап қоямын. Нақты жауап болған сияқты. Енді Оралбай ағам шабыттың үстінде отқан сияқты, байқадың ба? Сіздерде енді мынау әлі кетіп бара тұрған кезде сұрайды, сендердің не мына ақша беріп жатыр ма, қалай шақырып жатыр деп. Негізінде мен қартайдым деп үйде қарап отыратын адам емеспіз. Мынау әлгі Мұқағалидың өлеңі бар. Ғашықпын, шын ғашықпын бір адамға. Мен болмасам болмайын соламан ба? О, тәңір қандай адам қайрылмайтын жүреге еттен бәлде қол адам ба? Ғашықпын, қайтып оны жасыралам. Бір алтын оның әр тал шашымаған. Сағынайын, таусыла сағынайын, сағынуға жаралған. Ғашық адам деп жүрген адам, өмірге ғашық. Енді бала кезімде травма алған мен көбі білмейді, протезбен жүрем, соның өзінде де осы барлық жерге араласуға тырысып. Оралбай аға бір өлең оқып беріңізші өзіңіздің төл шумақтарыңызды. Енді біздерден қазір мынау уақыт дейтін, мынау шексіздік дейтін енді бір адамды толғандырады. Мен жасым келгеннен кейін мен ал жаңа жылға арнағанды Мейрамбек өзі оқып берді, оны қайталамай ақ қояйын. Мынада онда бір жақсы тілек болсын. Қайда ғана асығасың уақыт. Біреуді ерте, біреуді кеш құлатып, асау аттай бас бермейсің, тулайсың, шаң бастырып, басы озып, жылатып. Аямайсың, қаталсың, тым есерсің, баса көптеп, бізді таптап өтерсің, барар жерің басар тауың болса егер, айтшы уақыт, онда қашан жетерсің. Уақыт айтты, уақытша деп тірлік, бұл сұрағың ғалам үшін ессіздік. Барар жерім өзіме де белгісіз, шексіздіктің әр жағында шексіздік. Бір жұмбақ өмірде өмір сүріп жатырмыз. Мен енді психиатрия саласын соңғы 20 жылдарда, сол наркология, психиатрия таңдағаным. Сол өмірдің мәнісін білуге, не қандамды қандай. Мысалы, мен қазір мына жастардың ұрпақ тәрбиелеу көп маған әсер етеді. Мына Фейсбукта 5000-дай достарым бар. Соны қарап отырсам, соның 50-60-70% көбіне надандыққа жақын, сондай бір не көңіл қалдыратын, соның өзіміздің тілімізді білмей баратыр. Сол үшін айтауыр өзімнің қарап отырмын, кейбіреу айтады, ей саған не керек, 75-ке келдің, жатпайсың ба үйімді деп. Соны қарап отыра алмаймын, келемді жазамын, қыстырылып, мынандай, неге ол, неге бұлай. Басқасы қойған таң хабардың өзінде бір үш томдық кітап шығып қалды ау деймін. Мен осы таң хабарда мынандай даярлап жатырмын. Енді сосын бұнда ана жастарға қате тәрбие беретін адамдар бар. Мен таң қалатын, мен Астанада тұрғаннан кейін шақырады онда да. Телевидениеге келген кезінде
кәдімгі бір неше түрлі бір сәуегейлер шықты, көріккелдер шықты, нумеролог дейтін бірдеңелер шықты отырып алып. Қатын дұрмасаң, қатын болама дейтіндер, төрт әйелі алмасаң, мұсылман емессің деген, соларменен күресіп, өзімше жүрген адамын. Қандай ғажап, қандай ғажап, әттеңай, әттеңай, сағатты сатып алсақ та, уақытты сатып алмайтымыз, қандай қиын еді асыл зат. Жолдарда мынау бұрылан, сәттерде кейде құлаған, қол ұшын созып тұратын болсыншы мықты бір ағам деп осы ағаларымыздың құрметіне бір қол соғып қойса жарасатын сияқты. Ал енді сіздерге көп-көп рахмет, абырой биігінен көріңіздер, алдағы келе жатқан жаңа жыл жақсылығымен келсін, жағымды жаңалығымен келсін. Таңғылар бізге ақша төлемек түгіл, біз таңғылардан басқа, мысалы үшін мен ауданда 37 мың халқы бар, 350 мың халқы бар, жерде 37 мың ардагер бар. Соның ардагерлер кеңесінің төрағасының орынбасарымын. Бұл тегін істейміз. Сөзсен аудандық қазақтық қоғамын төрағасымын, тегін істейміз. Оның бәрі тегін бізге шығамын. Сондықтан біз сендерге тегін қызмет етуге барымыз. Тамаша. Ал енді осы жерден бір керемет бір сыйлық дайындап қойғанбыз. Ау, менде бір кішкентай айтып жіберейін. Сыйлықты алдық олай. Ақыры келіп қалдық қояйын. Келіп қалғаннан кейін. Біздің ауылдың жерлесіміз, Қайрат Расылбековтің 55 жылдығы өтті, осы шаралардың барлығы облыста аудандарда өтті, түгелдей. Ал енді Мойынқұм ауданына сіздер таныстыра кетсем, 42% алып отыр Жамбыл облысының. Бетпақ дала, жаңа өзім айтқандай, ұлы дала сол жақтай барлығы. Ал енді біздің қара енді 30 мың ғана халқы бар, халқы аз болғанмен жер көлемі жаңағындай. Ал енді өндіріп жатқан өнімдері алтын, күміс, барит, гранит, уран, көмір, цемент, балық өндіреді міне, 8 түрлі нәрсемен, жердің байлығы осындай. Одан басқа жаңағы ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы арқасы көріп жатыр. Ағамыз журналистіміз ғой, құр сөзге сенбейміз, оны барып көру керек. Мен көрдім телефоннан естігенмін. Мен сіздер талай шақырдым ғой. Барамыз, барамыз. Шақырдым ғой. Олай болса, келемін, барамыз ағам. Телефоннан естіген бөлек, адам көріңдер бар. Естігер әсер бөлек. Иә, бәрін көрулеріңізге болады, табиғатын көруге болады. Тамаша, олай болса қымбатты көрермен, біздің тұрақты көрермендеріміз, ақсақалдар кеңесінің төрағалары деп атасақ жарасатын шығар, Оралбай ағамыз, Шаяхмет ағамыз және ұлы даланың бек мұратына арналған біздің сыйлығымызды ортаға қалдыртайық. Шерхан Ал, бұл енді сыйлық таңғы хабардың логотипі бар сағат. Біздің тұрақты көрермендерге арнап. Я құтты болсын, жалпы біз үшін уақыт өте маңызды ғой. Сол себепті мына Оралбай ағамыздың өлеңінен туындаған. Таңғы сағат 7-де. Бізді көруді ұмытпаңыздар. Өлеңнен туындаған осынау керемет жыр шумақтарын осы сағат қайналдырдық. Сол себепті тек қана сағат тілі тоқтамасын, жүрегіміздің махаббатымыз тоқтамасын, жүректік біріндегі махаббат мелодиясы үзілмесін. Сіздерге тек амандық тілейміз, отбасыларыңызға амандық. Сонымен қатар алғыс хат, хабар телеарнасының таңғы хабар бағдарламасын тұрақты тамашалап белсенділік танытқан үшін Оралбай Сатуовқа беріледі. Мен де оқып жүрейін, алғыс хат, хабар телеарнасының таңғы хабар бағдарламасын тұрақты тамашалап белсенділік танытқан үшін Шаяхмет Құсайынұлына беріледі. Таңғы хабар бағдарламасының жетекшісі Ілияс Ысқақов. Тағы бір алғыс хат. Дәл осы мәтінде келесі алғыс хатты ұлы даланың Бекмұраты атанған Бекмұрат Жамбыловқа табыстаймыз. Көп-көп рахмет, марапаттарыңыз құтты болсын, ұзағынан сүйіндірсін. Енді бізде сіздерге, бекерге кеп жоқ, мына сыйымыз бізде сіздерге. Тамаша. Асхат, мына сен оқисың? Шерхан, мына сен оқисың. А мен кітап оқымаймын сізге. Ана, жаңа бердім. Мына екеуміз оқаймыз, келістік қой, міне қандай керемет. Гитарамен бір өлең арнап алып келіп едім, гитара жоқ аттан енді, соңынан айтармын. Қазір өзіміз отырып ән айтамыз, қазір эфир бітеді. Рахмет сізге, ары қарай біз. Дәл қазір ары қарай көп-көп рахмет.